Әлеуметтік желіде тағы бір оқыс оқиға туралы айтылған видео тарады. Онда Спорт Сити нысанындағы жаттығу уақытында бапкердің биіктіктен құлап кеткені айтылған. Қазір 22 жастағы жаттықтырушы ауруханада жатыр. Ақсу футбол клубы командасының жаттығуы кезінде доптардың бірі алаңнан ұшып шығып, спорт залының шатыры мен ғимараттың екінші қабырғасының төбесі арасында қысылып қалған. Ойыннан кейін футбол орталығының жаттықтырушысы допты алып түсуді ұйғарып, ғимараттың қауіпті бөлігіне шыққан. Салдарынан ол екінші қабаттан бірінші қабаттағы баспалдақтың үстіне құлап кеткен. Ол аралықтың биіктігі 6 метрдей. Бапкерге дереу медициналық көмек көрсетіліп, ауруханаға жеткізілген. Қазіргі уақытта науқас политравма бөлімінде жағдайы тұрақты, өмірге ешқандай қауіп жоқ, жақын арада ауруханадан шығарылады.